Рахатымдай жақсы бір мектебім бар. Ұрпағына келешек еткен еман. Осындайда шәкіртім болып бұйыл, бойымдағы дарынды тасыттым бір. Алтын ұя мектебім арайбағым. Шын жүректен өзіне жыр арнадым. Өтер кетер бұл өмір қасқағым сәт, білімді ұрпақ көбейсін бастарманым. Біз 6 сыныпта оқитын оқушылармыз. Біздің сыныпта 30 оқушы бар. Қыздар саны шамамен 14, ұлдар саны 17. Қыздары ақылды, мейірімді, жүректері кең биге қатысады. Ұлдары спортқа жақын, жартысы күреске, жартысы футболға қатысады. Қазір онлайн оқуда бір-бірімізбен жазысып тұрамыз. Мектептегі қызықты сәттерді еске алып жазамыз. Біз көптеген іс-шараларға қатысқан болатынбыз. Мысалы, спорт туралы жарыста бірінші орын алдық, яғни денсаулық жарысында. Ол жарыста бірінші орын алдық. 8 наурыз гүлдер байқауында бірінші орын алдық. Ол әрине біздің сынып жетекшіміз арқылы пайда болды. Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін оқығанда 2 орын алдық. Оған да шүкір. Әрине, бұлар 5 сыныпта болды. Біз болашағымызда тағы да бір белестерді бағындырамыз деп ойлаймыз. 6 сынып оқушыларының сүйікті сынып жетекшісі Ешібекова Гаухар Отанова. Біздің бірінші орын алуымыздың себепшісі болған біздің сынып жетекшіміз. Сынып жетекшіміздің арманы бізді жақсы оқушы қылу. Сынып жетекшіміз тазалықты өте қатты жақсы көреді. Яғни тазалыққа өте қатты қарайды. Өте мейірімді жан. Біз сабақтан қиналып кетсек, бізге көмектесіп, өмірге келген бір өзінің ақылдарын айтып кетіп жатады. Бізді өте қатты жақсы көреді. Өте ақылды, информатика пәнінен сабақ береді. Өз маманының шебері десек те болады. Біз өзіміздің сынып жетекшімізді өте қатты жақсы көреміз. Алтын ұя рахатым, өзіңде өтер қыш жазым, құрбы құрдас достарым білімнің нәрін сусындап, ұстаздан білім аламыз, қанатым талмай қылшанда, биікке самғар сұңқарым. Алтын ұя мектебім, сенде өсіп көктедім, анамдай болған ұстазым тәлім беріп, тәрбие жат көрмей өз баландай. Өсіріп 30 баланды, қуансақ бірге қуандық, қайғырсақ бірге қайғырдық. Өзіңді ұстаз бір тұтып қадірледік, алғаным көп өзіңнен бергенім аз. Берсін дәйім бір алма өзіне бақ.